Құрметті Атырау облысының тұрғындары мен қонақтары, мемлекет басшысы өзінің Қазақстан халқына жолдауында жергілікті бюджетті бекіту және оның оңтайлы жұмсалу бағытына бақылау күшейту қажеттілігін атап өткен болатын. Осыған орай Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі еліміздің әр өңірінде ашық бюджеттер интерактивті картасы жобасын жүзеге асырды. Жобаның негізгі мақсаты сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін жою, мемлекет тарапынан бөлінген қаражаттарды бақылау және ашықтығын қамтамасыз ете отырып, халықпен кері байланыс орнату болып табылады. Ендеше, құрметті Атырау облысының тұрғындары мен қонақтары, мен сіздерді осы жоба арқылы бюджеттің тиімді игерілуін бірге бақылауға шақырамын. Ол үшін жобаның сайты publicbudget.kz сайтына кіріп, өз өңіріңізді таңдап, өзіңізді қызықтырған саланы таңдап, бөлінген бюджет қаражатын бірге бақылаңыз. Және осы сайт арқылы ұсыныс пікір шағымдарыңызды қалдыру арқылы өз үлесіңізді қосыңыз.